Асқар Сүлейменов 1938 жылы желтоқсан айында оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан ауданы Шорнақ елді мекенінде дүниеге келген. Асқар Сүлейменов туысынан ізденпаз талантты жазушы. Ол студент кезінде өзінді мәңгілік образы деген тақырыпты көтерді. Ол образдың бірі ұлттық мінез. Автор қазақ әдебиет Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов сияқты тұлғалы жазушылардың ізбасары саналады. Асқар Сүлейменовтың көркемдік бүкіл таным түсінігі бір-бірінен жегі ажырамайтын бір тұтас бірегей құбылыс. Сондықтан да Асқар қандай драматург дегенін нақтылы жауаптары қашанда кек трагедиясының басталуы. Бектер тобы кек қайрудың сәтін араға 5 жыл салып ақыры түсірді. Қазанның жары Кежін мен ұлы Сарын тобымен құдалықтан қайтып келе жатқанда абайсызда Қанжыған өзенінен өтіп кетеді. Шегара бұзылды, тұтқынға түсті. Тұтқындар мен бейтаныс әйел шыға. Қазанның атқосшысы Сақау ғана кектің шын себебін біледі. Өйткені өзі 5 жыл бұрын куә болған. Бірақ өрегей бой алдырған куәгердің қашанда шешендік танытпасы мәлім. Сарын мен серіге болғанды баяндауға беті жоқ. Есі ауысқан бейтаныс әйел көрген сайын күдік күшейіп, өрей-өдей түседі. Бектердің бұл ісін аталардан қалған көп кесірлі қыңырлықтың бірі деп түсінген сері, өзінше өрлік танытып, өзгелерді ерлікке шақыра бастайды. Бектердің кек қайтармақ іс-әрекеті күнәсіз боз бала Сарын мен арашашы ана Кежімнің өліміне кекшілдікке толы Фани жалғанды тәрк етіп тастауына әкеліп соғады. Жалған намысты жалау еткен ағайын арасының жаулығы қан төгіс ұлы майданға ұласады. Өмірдің бұл иірім тартпасына түскен пендесіне одан шығу жоқ. Автор оқиғалар тізбегімен шиеліністі пьесаның соңына дейін ширата отырып, бір сәтке босаңсытпай жеткізеді. Ашық қимылдан гөрі астарлы әрекеттің себеп салдарын ашады. Ол әрекеттің ақтайтын өз шындықтары да және бар. Пьесадағы ірілі ұқсақты қай образды алсаңыз да, осы еліктен екшелеп өткен кейіпкерлер. Классикалық туындылардағы трагедиялардың түп негізі кек. Осыны жақсы сезген автор нағыз шеберліктің шыннан да көрінгені анық.